Саран қаласының тұрғындары 3 күн бойы ауыз сусыз отырды. Қалада 2 авария орын алған. Оның біреуі су құбырының магистральды желісінде болған. Бұл жерде басқа жұмыстарды атқарып жатқан мердігер ұйым ақаулап кеткен. Саран қаласының тұрғындары 3 күн бойы ауыз сусыз отырды. Тіршілік нәріне қол жеткізе алмаған мұндағы жұрт биліктің суды аз тасығанына шағымданады. Сондай-ақ тұрғындар сусыз жағдайды пайдаланған кейбір пысықайлардың дүкендегі судың бағасын көтеріп жібергенін айтады. Воды нужно очень много, даже нам. Суды дүкендерде себепсіз қымбаттатып жіберіп отыр. Су бізге көп керек. Отбасында 2 ақ адам болсақ та 5 литрдей су керек. Оны үнемдеген күннің өзінде осындай су кетеді. Бізге биліктегілердің ешқайсысы жауап бермей отыр. Саранда 21 ақпанда су құбырларын жоспарлы түрде ауыстыру кезінде шаһардың негізгі су құбыры ақауланған. Осының салдарынан қаладағы тұрғын үйлердің 70% сусыз қалған. Биліктің айтуынша қаладағы су құбырларының 80%-ның тозығы жеткен. Құбыр ауыстырмақ болған мердігер ұйым су құбырының тармағын байқамай қалып оны ақаулаған. Шенеуніктердің айтуынша мұндағы су құбырының бар екенін ешкім білмеген, өйткені ол сызбада көрсетілмепті. Большая изношенность. Мы это не скрываем. Ақауланған жерде біз қаздық, солтүстігі басты құбыр ол шойыннан жасалған болатын. Шойын құбыр дәнекерленбейді, сол себепті оны кесіп алуға тура келеді. Осының салдарынан жұмысты жасау ұзаққа созылды. Басқа құбырды алып, сол ақауланған тұсқа жалғадық. Мұның барлығы оңай жасалатын жұмыс емес. Содан кейін 22-сінде қалаға су беруді бастадық. Енді кейбір жерлерге су жетпей қалған жағдайлар орын алды. Мыңнан астам құдықтарды жұмыс жасау үшін онда суды тоқтатқанбыз. Саран қаласында бүгінде тұрғын үйлердің басым бөлігіне ауыз су жіберілген. Арайлым Сатыбалдықызы, Равиль Валеев, 5-арна.